Сәлем достар. Бүгін біз осындай танқурай балды тортын пісіреміз. Видеоны соңына дейін қараңыздар. Танқурайдан пюре әзірлейміз. Енді ыдысымызға танқурай пюресін, қант және балды қосып араластырып, оны отқа қойып, үнемі араластырып қайнатамыз. Массамыздың температурасын 100-110 градусқа дейін қайнатуымыз қажет. Артық ылғал ұшып кеткенше. Енді қайнаған массамызды басқа ыдысқа құйып, оған сары майды қосып араластырамыз. Жұмыртқамызды қосамыз. Қопсытқышты жақсылап араластырамыз. Лимон кислотасынан 1-2 шымшым қосамыз. Массаны біркелкі болғанша араластырып тұрамыз. Шамалы бояуыш қосамыз. Қамырдың рәңін келтіру үшін. Енді шамалдан ұн қосып араластырып тұрамыз. Массамыз өте ыстық. Қамырдың үстіне құйып, қасықпен араластырып, қамыр илейміз. Массамыз шамалы суый бастайды. Сол кезде қолмен қамыр илейміз. Қамырымыз өте жұмсақ болып шығады. Қамырды пищевой пленкаға орап, 10-15 минут тындырып қоямыз. Енді танқурай ганашын әзірлейміз. Ол үшін танқурай пюресіне балды және жүгері крахмалын қосып, оны жақсылап араластырамыз. Сосын бары отқа қойып, қайнатамыз. Массамызды үнемі араластырып тұру керек, күйіп кетпес үшін. Ганашты кондитерлік қапшыққа құйып суытамыз. Қамырымызды 7 бірдей бөлшекке бөлеміз. Енді пергамент қағазының үстіне қамырымызды жайып, 24 диаметрде кесеміз. Және шанышқымен тесіп өтеміз. Корждарды духовкада 180 градуста 4-5 минутте пісіреміз. Енді қайнатпалы кремімізді әзірлейміз. Жұмыртқан сарыуызына қантты қосамыз, жүгері крахмалын қосамыз, барлығын жақсылап араластырып аламыз. Содан кейін барып сүт қосып, бәрін біркелкі болғанша тағы да жақсылап араластырамыз. Отқа қойып, енді осы массамызды қайнатамыз. Қайнатып атқан кезде үнемі араластырып тұру қажет. Массамыздың түбі күйіп кетпес үшін. Ыстық массамызға сары майды саламыз, оны жақсылап араластырып, сосын басқа ыдысқа құйып, бетін пищевой пленкамен жауып қоямыз. Массамыз суығанша күтеміз. Массамыз суығаннан кейін кілегейді ыдысқа құйып, оны миксерлейміз қоюланғанша. Сосын қою кілегейімізді суыған массамызға қосып, үстінен бал қосып, бәрін біркелкі болғанша араластырамыз.
Тортымызды жинауға кірісеміз. Ең бірінші коржды саламыз, бетіне қайнатпалы кремді жағамыз, одан кейін тағы да корж саламыз, ганаш құямыз, крем саламыз, корж, сөйтіп қайталана береді. Торттың бетін өз көзқарасымыз бойынша әрлейміз. Мінекей достар, бізде өте дәмді және өте әдемі таңқурай балды торты шықты. Торттың ішін кесіп көрсетейін. Видеоны соңына дейін қарағандарыңызға көп рахмет. Сіздермен бірге болған Эрика. Каналыма тіркелуді ұмытпаңыздар. Күндеріңіз сәтті өтсін.